Ал армысыздар, ата жолдық тыңдарман оқырман қауым. Мен қазір енді күндегі бір әдеттегідей баяндамамыз, насихатымыз жалғастырып, бүгінгі тақырымыз орда туралы болсын. Жалпы орда дегеніміз не? Ата жолында ордан қалай ұстау керек, қандай болса тазалықтарды сақтау керек деген сияқты мәселелерді айтып кетейік. Мен қазір осы Астанаға әруақтарыңа мұнатымен келген кездегі бір осы Сарыарқа түбіндегі менен жатқан Сарыарқа жерінде жатқан әруақтарменен кеңістікпенен оңтүстіктің Алматыда бесатаны жалғау болды. Енді оның бәрі енді әлі айтыла беретін құпия сырлар болып, қазір енді түсініксіздеу. Осы мынау біздің соның бер келгеннен бері менің осы төртінші орда. Бұл орданың да енді бір өттіріп біраз сынақтарынан өттік. Бұл жерде Астананың бір ең қиыны қазір ордаға лайықты үй табу. Жалпы орда дегеніміздің өзі жақсылықтың да жаманшылықтың да ордасы болады. Сондықтан 30-ыңда орда бұзбасаң деген мақал бұл ұрықпен байланысты. Жалпы орда деген ұрықпен байланысты ұғым. Сондықтан мына ұрықтың осы қарсылығын, ұрықтың бәрін мынандай жақсылығын меңгеру ішінде неге осында кезінде аталарымызда осы орда толы көп ұғымдар қалдырған. Орда жалпы ұрықтың орны, жиналатын жері, қуаттардың жүйесі. Сондықтан мына орда туралы жермен жалғанып тұру керек, көппен жалғанып тұру керек деген бізге хабар келді. Жермен жалғану үшін екінші қабаттан аспау керек. Біздер бірақ енді қабат үйді іздеген жоқ. Сондықтан осы мынау төртінші орданды іздегенде де бір үлкен біраз уақыт бір қиналдық. Былтыр майда енді бір жыл болды қазір. Мінекей мына қазір мына есігі, мынау тұрған үйіміз, мынау енді қарап отырсам мына көршілеріміз. Бірақ жалпы жері жақсы, биікте тұр, таза, бұрынғы осында саяжай болған жер. Сондықтан енді бұл жағынан енді орданың барлық несіне келеді. Бірақ енді қарап отырсаңыз мынау тұрған сырттан кіретін есік солай салынған өзі қалалық үлгіменен. Бұл есікті біз келген ойдан жауып қойдық. Енді оның себебіне тоқталатын болсақ, жалпы барлығымызға бірдей орданың қағидасы ол бірінші жаңағы кірер есіктің, есік деген өзі бір ақпараттық дәреже ғой, бір жерден бір жерде өту. Мына жерде мінекей енді сыртта әжетхана бар, ол да жақсы. Сарайы бар, отын сарайы бар, бірақ әлі кезгенін от жағып отырмыз. Мінекей мына ауласында мына жерге мен енді күнделік жем шашып қоямын. Себебі қазір мен мешітке баруға тыйым салды. Мешітке бара алмаймын, садақа бере алмаймын, ол халықпен бірге келе алмаймын. Оның да бір біздің баяндаған төбеде отырған кептерлер кезінде өздерін қазір жиналады, түстенетін уақыт бар, осылар келіп осы жерден жем жеп кетеді күнделікті. Мына жердің кішкентай ғана бір былтыр қызанақ ектік, пияз ектік. Кейін соны қанша дегенмен ол жерден өзің өнің қолын тиген тағам қуат береді, жермен жалғану болады. Бұны да ескерген дұрыс. Сонымен мінекей мына жақтан осы шаруашылық есікті осы жақтан кіретін қылдық. Себебі мына бұл жерге кіргеннен кейін мына ауызға қай анау мынау отын көмір қыстың күні қар болады, сыртқа шығу қиын болады. Сондықтан осы отын көмір тұратын жер ауызға кіре беріс бөлмеге аяқ киім шешетін осы жерден біз енді бірден келген адамдарды аластаймыз. Аластаушы ешкім кірмейді бұл жерге. Аласталып сосын осы мына есіктен өткеннен кейін мінекей мына жақта міне пеш тұр. Кіре беріс ауызғы бөлме пеш тұр, және сосын мына жерде өзінің несі бар, жуынатын, қозғала алатын жерменен. Бұл енді бір жағынан бұл енді ыңғайлы, бір жағынан енді екінші жағынан осы Астананың барлық көп үйлерінің бәрін көріп небір жақсы үйлер бар. Бірақ қандай жағдайда болсын Астана жағын әдеті мына асхана ауызғы бөлмеде тұрады да. Сондықтан енді келген адамдар бір қандай мейлі қандай
таза болсын, қандай не болсын, бәрі өрісінде еріп келген. Деп ат, және мына жерде тамақ істеп ат, көз істеді. Мына жерден отырып, мен бұл жерден тамақ ішпеймін. Мынандай көрдіңіз бе, мына асхананың өзі мына жерде есіктің аузында тұр. Аузында тұрғаннан кейін мына асхана арқылы өтеді. Бұл осы жағы өте қиын болды. Мен үшін тіптен өте ыңғайсыз. Сонда да болса енді бір жыл осыны шыдадық. Сондықтан мына бөлме мына жақта міне жабық. Бұл жақты біз неге сақ қойдық та. Сонан кейін енді бізден адамдар келіп, соларды жатқызып, үйден шығармай осы тазартумен айналысу үшін біз осында енді бөлмесі көп үйді алдық. Қанша қаражат енді қымбатты, айына 100 мың төленеді, анау мынау үшін 120 мыңға шығып тұрады. Мына бөлмені орнаға арнап, мінекей мен бұған өзім есікпен жауып қойдым. Мына жерде бұл енді тағы бір бөлме жататын, ана жерде жататын бөлме. Қазір бос тұр. Мінекей мына бөлмеміз бос тұр, бірақ бұл бос тұрғанмен біз қазір адамдарды қабылдаудан бас тартып жатырмыз. Бүгін келеміз дейді, тазарамыз дейді. Мынау менің жұмыс кабинетім, жұмыс бөлмем. Осы жерде өз тамақты мінекей көрдіңіз бе? Мен енді тамақты жалпы столда бекітіп отыруға болмайды. Мынандай кішкентай стол жасап қойдым, бірақ негізі жер кешу керек. Осы жерде мен мінекей ана арасында тігін машинам бар, қамшы жасаймын. Мынау тұрған мінекей бүкіл шығармашылықпен айналысатын менің орным. Кәдімгі Бауыржан атамыз айтқандай, мой беспорядок, свой порядок деп осындай. Осы жерден бұл жерге ешкім кірмейді менің басқа, рұқсатпен ғана кіріледі. Сосын бұл енді осы тазалықтан мінекей бір жағынан бұл маған қолайлы. Енді мына ордамызға келсек, мына орда бөлмеміз. Мінекей мына жерде аузы берте құран тұр. Жалпы қамшыны құранды ол ашып жауып тұру керек күнделікті. Кешкілік жауып, таңертең ашып, ақтықпен келген адамдар мінекей тілеп-тілеп қол қояды. Ләйлаһа мұхаммад расулла деп шүреті айтып, астағфирулла деп шүреті айтып, содан кейін тілек тілейді. Бұл жерде біз енді екі орданы біріктіріп жатырмыз, Букашада менен. Түктібайда ордасының қамшыларды бүйтіп жауып қоямыз. Мінекей мынау қамшыларымыз, мынау жасалып жатқан қамшылар бұл жерде. Өйткені қамшылар осылай тұру керек, пісу керек біраз. Зікір салынады. Енді бұл орданың бір қазіргі ерекшелігі сол. Бұл жерде біз таңдап алғанымыз көкпенен, жерменен жалғау. Яғни бұның да хикметі Астанаға келгеннен кейін ашылды. Жалпы Астанаға келудің өзінің себебі мән бар екен. Әр нәрсенің де өзі кезінде шында үлкен бір сынақ болды. Отбасыменен, бұрынғы ортаменен, Алматыдағы шәкірттермен арада. Яғни ол мені бір адасты, бұл енді өзімен кетті. Қазіргі ата жолының басты бірінші, кім бата берсе, кім дерек шығарса, сол соны айтқанмен жүру керек. Яғни ол ақылды ғұлама деп. Құранда елшілерді еркектердің ғана сайланым, әйелдердің артық жаратын деген. Еркектің өзінше белгілерінің құпиясы болады. Мен осы құпияны туралы қанша айтқанмен тыңдалмады. Енді не нәрсенің де бағалау үшін оның әр нәрсенің өзінің соңына дейін жету керек. Қазір енді мен соңғы осы өткен уақыттарымызды қарап отырсам, шынында алла тағала көп нәрседен мені қорғап, көп нәрсені осындай бір хикметпен жеткізген екен. Енді қазір осыны шағым мынау осы бейне камера алып, өзіміздің насихатымызды бөлек таратуға ыңғайлы болсын деп қосымша ата жол туралы ішкі сынақтары қалай меңгеру керек деген сияқты осындай мағлұмат беру үшін сондай камера алып, енді құдай қаласа мынау қаржылық қыдыралымы Таңбаев Момбайұлы атындағы қорды аштық. Бұл қордың да бір үлкен өзінің бір хикметі бар. Қазір ата жолының барлық амалдарының хикметі бар. Бұл хикмет мына орданың хикметінде осы үнге жалғану жетінші жүздің кітабы осы жерде ең алғаш келген кезде маған осы
осындай бір кішкентай ғана бөлме, осының ішінде бір барлық несі бар, соны осындағы екі аққу алып берді, сол ордан жалдап орда ашып, сол ордада осы жердегі адамдармен жұмыс істей бастады. Және мен сол жерде осы мына ата жолдың көп мағлұмат кітаптары осы жерден жазылды. Соңғы мына жетінші кітап, алтыншы кітапты осы жерден аяқталды. Мына алтын, жалпы алтын күнге дейін Алматыда түскен екен, алтыдан кейін қалғаны осы сол алты жарымнан бастап осы жерден, бес жарымнан бастап осы жерден жетінді бекіттік. Яғни оның өзін кейіннен тарихта қалатын бір үлкен құпиялар бар, айтыла жатыр. Жалпы енді орда мәселесіне келетін болса, қазір мінекі орда бұл жерде жермен жалғанып тұр және көкпен жалғанып тұр, екеуінің тоғысында тұр. Бұл жерден қандай хикмет бар, енді көреміз. Мүмкін хикмет қазір бұл жерде мына зікір, маңдай көзді ашу, мына ем шипа деген сондай жерде. Яғни бұл әулен басында зират сияқты, бұл жерде де осындай Алла тағаланың бақылауында тұр. Сондықтан қандай жағдайда болсын, қазір біз ата жолында осыған ұқсас ордаларды біз көбейтуіміз керек. Жермен көкпен жалғанып тұрған бұндай орда қазір Қызылорда екеуі бар, біреуі ұқшатар осы мен жәннетінің ордасы болып тұр. Сонан кейін орданың мына ең бір жаңағы басынан осы ата жолының жазбасы жазылды. Және осы ата жолының көп хикметтері ол, енді Алматыдағы Арыстанбаба ордасы болды. Мен жұбайым бәйбіш сол жерде отыр, бірақ енді оның да қазір енді талай әңгімелер шығып жатыр, талай оны естіліп жатыр, бірақ оның өз үлкен бөлек бір хикметі бар. Ол жерде қазір құдықтың орны тұр, сол жатын бұлақтың орны. Сол бұлақтың орны біз кезінде оны біраз өше жет он шақты жыл болды қоршап қойып неғылғанмен де, бірақ енді күтімсіз қазір бұл жерде енді құранның көні жермен жалғанмен бе, көппен жалғанбай тұр. Көппен жалғанға тек мына еркектер ғана керек. Еркектер болған жерде еркек бақсылықпен, ақ бақсылықпен келіп үнемі зікір салып жатқан жерде ғана мына құранның үні құс жолымен үнімен жалғанып тұрады. Мінекей бұл да бір осы қазір орданың ерекшелігі. Мен енді қазір ең басты жаңағы айтып кеттік, бірінші мына тамақ мәселесі. Қазір мына жерде қанша біз ордада жатып емдейміз дегенде, бұл жерде әйел адамсыз ештеңе бітпейді. Шәкірттеріміз Астанада болды, біраз адамдар келді, талайлар келді, бірақ көбісі осы соңына дейін жеткізе алмады. Шығарымдар, төзімдері таусылды, сонымен тастап кеткендер көп. Қазіргі енді тағы да осы болды. Енді бұл да бір әбілістің араласуы, қандай жағдайға кедергі қою. Қазір кезде мінекей жалпы екі аққуымыз бар, біреуі амалы жоқ жұмыста, екіншісі енді өзінің немересімен, өзінің үй отбасының жағдайымен бәрі түзелгеннен кейін соған қол тимейді. Яғни қандай жағдайда болсын мына екі ақыретпенен және осы дүние тіршілігімен өмір сүре алатын, соны сақтай алатын еркектер ғана. Онда да жасы елуден асқан, пақталған, өмірдің барлық бір ашықтығын білген сондай жағдайда ғана болады. Алып болмаса қалған уақытта ол мүмкін емес. Әйелдер дүниенің қызығынан қалай да дүниенің қызығын көру керек, қалай да дүниенің қызығына байланады. Яғни бұл қазір ата жолында болып жатқан жағдай, бұл бір мынау жарыс бар ғой, мына жалауша 4-5 адам жарысады, бір біріне жалауша беріп отырып сөйтіп соңғы финишқа жететін, соңғы мәреге жететін. Сол сияқты әйел адамдар да бір белгілі бір өзінің қазір талай қыспақта жүр, талай осы ой мен осы ата жолын меңгеруім керек, мен осы қасиетті меңгерсем, мен осы керемет болсам, енді қайтып бір бұдан енді қайтып мен енді аяғымды бір кері тасып бардым, қалайда мен сондай деп уәде бергенмен де, бірақ ол дұрыс, енді ниеті дұрыс, бірақ оның соңына дейін жеткізе алмайтын ол хақиқат. Себебі тыныш жүректе тыныштық пайда болады, денсаулық келеді, отбасының бәрі жағдайы түзеледі, жан жағы түзеледі, бала болады, немере сияқты деген сондай қызықтар басталған кезде әйел адамда оны сен енді ол қызықты көрме деген ол ақымақтық болады. Бәрі көп жағын, яғни таңдау берген кезде ол кезде ол әйелі міндетті түрде мына дүниенің қызығы мен баланың қызығы осы жағын таңдайды. Мінекей қазір менің басымда болған осындай жағдай. Қасым шәкірттер біраз ерді, біз осындай бір ата жолы құлап бір деп
айтқанда келінше бізде осы шығармашылықта құран үнінде бәрі болды, жетістікке жеттік, бірақ енді сондай бір жағдайға жеткеннен кейін тоқырау басталды. Сол тоқыраудың ұшырап алынша оны әрі қарай жетілдіру үшін мінекей осындай алла тағала бізге сынақ салды. Яғни осы жердегі аққулар бұрынғы Алматыдағы өзінің өткен шәкірттеріміздің ғана жалаушасынан әрі қарай жалғастырды. Мінекей айналып келгенде жетімге соны бекітті, бірақ ол да оңай болған жоқ. Себебі бұл аққулардың бәрі кезінде қабылдың кезіндегі осы жаппай батаның кезінде түйсік бата неше түрлі батағы жұрттың бәріне шауып әйтеуір ойына келген өзінің деректерін алып берген жүріп таң қалдырғандар, оның бәрін біз жауып тастадық та қайттан енді қайттан құранға жалғау үшін мен оған енді бір жарым жылдай уақытым кетті. Өте бір қиын болды. Бәрі маған сұрақ қойдым сонда. Енді ондай болатын болса көрсет дейді да батаны. Қандай болу керек дейді. Мен білмеймін, мен бата бере алмаймын. Бірақ мына үнмен үнді танимын, үн жоқ деймін. Үнді көрсет дейді. Осында осындай бір арамыз қайшылық болды. Кейіннен сонда мен ескерткенмін. Тау осын жағдайлар өздерінің бастарына келеді аспанда деп. Шында болып осында кейіннен басына келмеген қандай жағдай болды. Мынау аралдың ашылдым дегендер, сол орыстар бар, не бар, сол сұрақ қойып, сенікі дұрыс емес десе, олардың соң осы өздерінің айтқанын қайталады. Жұрттың бәрі шалқасынан құлап жатыр, қалай сонда дұрыс емес? Сонда мен бәрін ақымақтық па деп. Бұл жерде көрдің бе, біздің қазір біліміміз өте таяз, тылсымның біздің несін хабарымыз жоқ, жан не, рух не, оның қандай дәрежелері бар. Жалпы мына мазхабтық көп мына білімде алынған діншілерде рух деген бір жақтандырғанда жанмен екеуін қосып жібергенде, сосын рух десе бір жын десе болды, ол адамнан бөлек тыс. Яғни біз енді періштеміз, жындар ол бөлек, біз адам болдық па, намаз оқыдық па, енді періште болып кеттік деген ұғым қалыптасқан. Жалпы жын да шайтан да сол өзі адамымыздың өнімі екен, біз екеніміздің сол тылсыммен байланысымыздың, ата бабамыздың осы әруақтары екен, ол тазармаған әруақтар осындай жынға айналатын, шайтанға айналатын, оның бәрі сөйтіп өз ізденетін өзін, оның бәрін біз қазір осы ата жолының өз ішіндегі мына аққу сұңқарлардың өзі әлі білмейді, көбісі оқығысы келмейді. Қасиеттің қыспағымен келгендер сол қасиеттің қыспағына келіп белгілі жетістікке нұр алғаннан кейін енді артында соңында соның соңында түсіп қазір ібілістің қызметшісі болып алды. Енді астанаға келгеннен бері қаншама еркектер келді, еркектердің көбісі етек басты. Яғни бұл жерге келгенде көбісі мына сыр елінің мына қарасам мына оңтүстік жақтағы еркектердің ұғымдары дұрыс та былай келеді. Сондықтан оларда мына тарихқа деген көпке беріп кетіп жатқандар себебінде өз мәнісі бар. Ал енді бұл жердегі ол тарихат деп былай қарапайым мынау өзіміздің шариғаттың өзінде ұстануға жоқ. Себебі мынау тамақ бір ең бірінші тамақтан қандай қылама керемет еркек болсын, оған арам тамақ берілсе, мына әйелдердің қолынан ақпарат берілсе, ол пері болып ішке мойынға еніп алады. Сосын анау екі ортадағы жүрек пен мимен екі ортадағы қарым қатынасты саналық қатынас жіпті үзеді де сол арқылы басқа келген ойы мен жүректің арасында екеуінің сәйкессіздік болмайды. Жүрекке алла тағала жан арқылы жүрекке қаншама ақпарат берілгенмен түс болып жазылмаған, айымен жазылғанмен оны жүректің хабарын басқа миға жеткізбейді. Миға келген хабарды жүрекке жеткізу үшін осын тазалық керек, бас киім, бой, өріс керек, өрісте қорған болу керек. Осылардың бәрін жібін үзіп тастағаннан кейін қазір жаныңға жүруге бола алмай, қалай осы солай жүруге құмар, осы еркектердің бәрі етек басты деп аталады. Яғни перінің басқаруында, біздің елбасымыз болмасын перінің басқаруын, қазір осы сұңқарлардың көбісі тұрған көбі 90% сол перінің басқаруында. Бәрі осында келгендер айтады, мен батамен жүрмін дейді да. Мінекей осы ең қасірет осыдан басталып тұр. Біздің кезіндегі бата құдірет болды, ауылдың кезі нұр болды, шындықтан хабар берді, кез келген адам бата беретін болды. Енді соған іліп алды да қазір сол кездегі қалай осы тұрған әйелдердің бәрі бастық болып алды. Сол енді бастықтан түскісі келмейді, сол заманды аңсайды. Бәрі сосын кәдімгі өтірік бата, жалған батаға жалғану, мына Арал, Әсемкөл, не 11-16 адам жүрек ашып жатыр дейді. Бұлардың бәрі арғы қасіретпен ертең аяқталады. Оны айтқанымен олар түсініп жатқан жоқ. Өйткені оған түсініктер ұғым жоқ, жүректе нәрсе жоқ, нәрсені адам өзі ұғына алмайды. Мінекей осындай қасірет. Сондықтан қазір бір қамшы ұстап жатқандар да аз, бір ғана осы
тәрбиелеп шығуға тура әйтеуір мүмкіндік болды. Оның қызлары да бір жігіт қана басы, ол да бірақ әлі жас, өйткені ол әлі шынығу керек деген қал енді елуден асқан осындай қамшыстап қатарға қосылған еркектер жоқ, яғни әлі жалғыздық, сол жалғыздықпен келе жатқан жай бар. Енді оның қазір енді бір мына не нәрсенінде жол дейді, тура жол дейді, жалпы дейді, оның бәрі немен болады. Біз басын білеміз, ақылдан басталды, ауылдың кезінде хикметтен басталды, ал енді оның соңын әлі білетін мен де білмеймін қалай болатынын. Бірақ белгілі бір кезеңдермен белгілі бір осындай бір қарсаптарды жеңу арқылы сол дәрежеге дейінгі жолды айтуға әркім өзі міндеттелген. Яғни менің білетін осы бүгінгі жеткен, бүгінгі таңдағы меңгерген дәрежеменен осы ауылдың кезінде бастаған екі ортадағы тәжірибеден соны електен, яғни ақыл болу керек та. Қазір көріп келдік деген дұрыс, бірақ көріп келдікті ақыл қылуға болмайды. Бәрі осыны көріп келдікпен мен болды, мен көріп адам көрсетіп жатыр. Мен түспен былай көрінбейді, бірақ түс дегеннің өзі қазір ең түс көргіштер, мысалы өте жалған мөр ашылғандар, осылар ең түс көргіш, яғни перде жаланып кеткен. Ондай мен түс туралы көп зерттедім. 4-5 жылдай бір түс көргіш әйелді сол шынымен аталар аманаттаған, соны қалай да тәрбиелеймін, ақыры тәрбиеге көнбеді. Осының бәрі өтірік, барлық түсті көреді, тіптен біреуінің тапсырысымен де түс көреді. Ондай болып болмайды. Құдай енді сенің бір нең емес, сенің ойлағаныңды түс көрсете салатын. Осылардың бәрі перінің қақпандағында, бұның бәрін енді кілті неде тұр? Кілті бірінші қарапайым ғана тазалықта тұр. Тазалық, яғни тақуалық, киім, дәрет, тамақ. Мінекей киім, дәрет толып қалмайды, тамағың да таза болмайды. Енді әрі қарай ол тамақтың да сенің дәрежесі өсе береді. Осындай болмаған жерде ақпарат таза болмайды. Сондай жағдайда енді біз қазіргі батаны, кез келген адам бата шығып, бата жалпы әуелі сол бата беретін аққулардың, сұңқарлардың өздері алдымен маңдай өзі ашылу керек. Маңдай өзі ашылмайды, Құраннан дерек түспейді. Құраннан дерек түспейді, сен батаң ешқашанда ол қорғалмайды, ол дұрыс болмайды, арасында түйсік кіреді, неше түрлі кіреді, бәрі сонда алдауға түсіреді. Мінекей әбіліс қазір барлық жерде меңгеріп алды. Яғни маңдай бір тәмсіл бар, бір қарт кісі мешітке асығып келді екен, осы үшін неге намазға үлгерем деп сөйтіп жолда екі рет сүрініп құлапты. Ойбалмай тағы да қаламасам болады деп келді, бір жас жігіт келіп қолтығынан демеп ұстап, жүріңіз ақсақал деп кәдімгі алып келді. Соның сен кімсің десе, осы жақсы болып қалды, жүрісім жеңілдеп қалды деп, мен шайтанмын деп айтады дейді. Ол қалай сен шошып кетті, неге сонда сен маған көмектесесің деп. Себебі сен екі рет құладың, сонда бетіңнен қайтпадың, Алла тағала саған жәннаттық болуға енді сен үшінші жылға өліп кететін болсаң, сен жәннатқа кіріп кетесің. Сондықтан сенің жәннатқа кіріп кеткенің маған тиімсіз депті. Сондықтан мен саған енді көмектесетін боламын, намазыңнан қалдырмаймын деп. Осындай бұл да бір енді астарлы сөз ғой. Сол сияқты қазір қазақ халқы шынында әлемде ең бірінші Құдай патшалығы орнайтын халық. Сондықтан бұған сол қазақ халқының ата жолының арқылы жәннаттық осындай заман орнама үшін, тыныштық орнамасын ел билігімізден бастап, мына дін басшылар, дін болсын, бәрі қазір шайтанға көмекке тұрып алды. Мінекей бәрі осы айналып келгенде ол енді оған көмекке қазір ең бұлардың бәрі ештеме емес, бұның бәрі ең қауіптісі осы ата жолында аққу сұңқарлар қазір осы әбілістің көмекшісі болады. Қалай да бұл ата жолын өсірмеу керек, бұл ата жолын қалай да қақпан құру керек. Сондықтан қазір бұны түсінетін ақыл қысқа қазір көп еркектердің, ақылын ұзартам деген еркектердің бұл ұшып қоя тұр өте, анда санда қабырласады, бірақ солардың бәрі айналып келгенде әйелдер жалаңбас жүреді, өздері қалай болса да енді өздері де жалаңбас жүреді, өздері бұны тақуалық ұстай алмайды. Сосын анандай тамақ жегеннен кейін ол қандай мен керемет құнама болсаң да ол сенің мына орда бұзып қолқаққыменің қақпанынан шыға алмайсың. Осындай қазір осы туралы мәліметтердің бәрі жазып жатыр. Енді жаңағы бір ғұлам бір кісі болған, әулие кісі, сол кісінің бір керемет аты болыпты. Сосын бір жалғыз баласы бар екен, бірақ өте кедей екен. Сөйтсе соны естіп, патша естіп, ана сенің атыңды маған сәйгүлің сат десе, патша жоқ сатпаймын деп, сонда халық елдің ауылдың адамдары жиналып келіп шалға ақыл айтты, сен неге сатпадың, мына сатсаң көп байлық болатын еді, мына балаңа да керек, жоқ депті. Сендер дұрыс түсініп тұрған жоқсыңдар, мен бұл атты сата алмаймын да
деп сонда онда сен бақытсызсың ғой кедейсің, жоқ сенде бақыттың мәнін білмейсіңдер деп. Соң біраз уақыт өткен кезде ата кетіп қалыпты, жоғалып кетіпті. Соң жоғалып кеткеннен кейін тағы келіп, енді патшаға сатпадың көрдің бе, енді атыңнан айырып қалдың, нағыз бақытсыз сен болсың, жоқ деп, сендер әлі бақыттың мәнін түсінбейсіңдер, мен атымның орнында тұр депті да, мен соған қарап отырмын деп. Сонымен сөйтсе біраз уақыт өткеннен кейін таудан біраз жабайы жылқылар кетіп, жаңағы сәйгүлі қайтып келіпті. Сол кезде келіп жаңағы ауылдың адамдар келіп, кешірім сұрап, ой сіз нағыз бақытты екенсіз, шынымен біз оны білмедік, сіз осының бәрін болжап білдіңіз ғой, жоқ депті, сендер әлі тағы түсінбейсіңдер, бақыт деген не екен, бұл менің бақыт өлшенбейді деп. Соны біраз уақыт өтеді, сөйтіп жүрген кезде бала жаңағы жабайы жылқыларды үйретемін деп жүріп, аттан құлап аяғын сындырады. Сол кезде тағы келіп та жиналып, шындап бұнда біз білмедік, кешіріңіз, сіз енді бақытсыз болып қалдыңыз, балаңыз аяғын сындырып алып, ақсақ болып қалды деп сөйтсе, жаңағы кісі айтты, жоқ, бұл сендер әлі білмейсіңдер, бұл бақыттың екенін, сен сабыр алыңдар деп. Соңғы уақыттарда бір елдің көрші елден соғыс ашып, бүкіл сол жердің жастарын, жігіттерін жинап соғыс кетті, анау ақсақ болғаннан кейін. Сонда ана кісінің баласы соғысқа барма, сонда ауылдан ақша алып, біз енді баламыздан айырдық, біз ондай бақытсыздыққа ұшырадық, сіз балаңыз қасыңызда қалды, сіз бақытсыз десе жоқ депті, сендер әлі тағы түсінбейсіңдер, не нәрсеңді соңына жетпей бақыт дегенді ол анықталмайды деп. Сол сияқты қазіргі мінекей менің осы бүгінгі таңда жеткен жеріме қарай осы ата жолының қандай дәреже болу керек, яғни шала болса да жартылай болса да бақытты болуы деген қағидасын білетін сияқтымын да мінекей. Өйткені оны көп адамдарды осындай тәрбиелеп көріп жатырмыз, көбісі мына енді қанша дегенменен жақсылыққа жетіп жатыр. Мына деп осында келген кезде талай келді, біз талай жыл бар деген жеріне бардық, талай батаны алдық, бірақ неге соның бәрі орындалмады деген осындай, әлі біз осындай бақытсызбыз дегендер болды. Мен оларға, сендер онда былай қылыңдар, ең бірінші сендер мына киімнен бастаңдар деп, дәретпен жүретін болыңдар, аяқтарыңа мәс киіңдер деп, мынау мәс қойса соның мәсінің саудасын жүргізіп үлкендейді, үлкен әкеліңдер деп. Соны отырып алып мен аяқтарына шақтап мәсілдерін қайтан тігіп беріп, сол жүкбір он шақты адамды осында әйелі бар, еркегі бар, тәрбиелеп мәс кигізіп дәретпен жүруді, сонан кейін қамшымен тазартып, сосын бір үш төрт ай өткен кезде жағдайлар жақсара бастады шыныменен. Бұның қалған мынау зираттағы нелердің бәрі алған қуаттар келе бастады, ене бастады, берекет болады. Сонымен шама бір екеуінен басқасы бәрі қашып қашып кетті, болды осы болады дегендей. міне осындай әр адам өзінің бір сонан айырылып қалмайын дейтін үдіс қорқыныш шығады, енді бұдан артық осының өзі саған жетеді деген сияқты. Осындай бұл ата жолының бұл мақсаты, бұл жұрттың бәрін осы бір керемет бір әулие қылу емес, жаңағы қалыпты осы өзің шамалды осы мына дүниеге бейімделу, тіршілікке бейімделу, қоғамға бейімделу, өзінің осы дүниенің де қызығын көруге соған қалай да осыны жол көрсету керек, үйрету керек. бірақ оның бәрін кілті мына тазалықта тұр, тақуалықта тұр, дұрыс тамақта тұр. Қазір енді еркектердің өзіне айтылатын жалпы құпиялар көп, бірақ қанша дегенмендер біз әйелдерсіз ешқашан да біз мұны ата жолына алып шыға алмаймыз. өйткені тазалықтың да кілті әйелдерде тұр, мына орданың да кілті әйелдерде тұр ұстау. мінекей қазір енді осы біз мынандай көрсетіп, мен осы орданы көрсеттім, осындай жағдай бола тұра мен енді адам қабылдап бұл жерді тазарта алмаймын. өйткені себебі неге, бұрын мындай бір ғалымды айттым ғой, жаңағы бір шәкірттеріміз болды, осы мен осы аян көрсем, не көрсем шалқамнан түсем де олар тіктеліп кетті де, сонымен өздері бөлек шығып кетті. оның әйелі міне сол аққуды бұрын ешқандай бата да бермеген, құранға да жаламаған осы жалғандық керемет осы сондай. енді сол рахмет солар арқылы мен енді аққу тәрбиеуді үйрендім. аққу сұңқарды мына қалай тәрбиесі шамалы да болса құранға үнге қалай жалғау деген мен үшін бір тәрбиені болды. олар бар кезде мына жерде күтіп отыратын, әр адамның соңынан қарап жүретін, ыдыс аяқ ешкімді жолатпайтын. ал қазір жағдайда мама мен өзім тамақ беріп оларға келген адамға ол артын алдын аңдып жүру ол мүмкін емес. сондықтан енді сонымен доғарып енді бұл енді төртінші ордадан да біз енді осы бас тартып дұрысы басқа осы құдай қаласа осы маусым айы оразадан кейін орда ауыстыру керек, орда ол бөлек болу керек. оған енді білмеймін енді қандай ол жәрдем болады. бұл енді астанаға келгеннің өзі мен түсінгенім, қазір алматыда жүргенде мына ақпарат
өз сайт ашылды, оны сайт ұстап тұруда өте қиын болды. Арасына кіріп кететін еш күнде тауыстырып отыру керек. Ол енді алды енді түсінбегенін, тілін түсінбегеннен кейін мына компьютердің мына сайттың терең мына жобасының түрін түсінбегеннен кейін алдаушы да көп. Сөйтіп қайта-қайта ақша төлеттір деп сөйтіп жүргенде осында Астанаға келгеннен кейін әкеліп мына Ерлан деген жігітті ата жолын деген сайтты басқа біретін соны әкеліп жолықтырды. Сол Ерланның арқасында қазір ата жолын сайт жүріп тұр. Мені көп жинеттен құтқарды. Мен тек қана жазам, салам, қалғанын жауып, оны қарауды күзету. Іштегі жобаларын жасап отыр Ерлан қызмет. Мінекі бұл да үлкен бір. Сонда маған осы Астанаға келудің өзін осы қалайды осы сайт сақтап қалды. Әйтпесе кім біледі оны? Қазіргі аталар ескереді, сен көп нәубеттен аман қалдың деп. Яғни нәубетмен 8 жылдың 9 жыл сыртында күні бойы аңдып жүрді, әрі телефонды ұстаған жоқпын. Одан кейін шыны балдарға да қауіптене бастады. Қызың орынды істегеннен кейін балдар да мазасыздана бастады. Баба, енді сен анау қызыңа зиян келді деп. Оған әйелім де сондай болды. Мен әрсімді аңдып, мынау дұрыс емес, сені осындай бізді құлатын болдым деп. Шынында мүмкін сондай бір қауіп төнген шығар. Құдайға шүкір, одан да өттік. Ел биліктің енді қазір есін жия бастады. Есін жиятын болады. Себебі әркімге жауап береді мезгіл туды. Сол кезінде бізді құдалағандар, біз соның бәрін енді бастарына қыспақ түседі. Енді сол кезде бізді айыппұл салғандар, олар өздері сол бүкіл дүниесін шашып сатып алуға тұра кетті. Ұрпақтарының қайғы қасірет келді. Қазір ата жолының мінекей осындай мүмкіндік берді. Осы сонан кейінгі мінекей енді әр нәрсенің өз хикметі болу керек. Қазіргі атқарылмай жатқан нәрсе бұл мынау әруақтардың басын көтерудің, яғни тазалық жоғалғаннан кейін мына Құранның өзі сол әрқайсына сол жеткізу осы мінекі жоғалып кетті. Ол тек мына орда арқылы қазір міне қатын Құран деген ол Құранның кесі келесі бір тақырыптарға арналды бір баяндап көреміз. Осындай болып жатқан хикметтерді астына болып жатқан осы мына сынақтардың хикметтерді осыны ескертіп айтып өтеріміз. Осыменен дұғарамыз.